Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде ашығын айтай хабары студиямыздың бүгінгі қонағы Көкшетау энергосеріктестігінің бас директоры Досымхан Аралбаев. Студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Аха, Досымхан Әлішұлы, билинг жүйесіне тоқталсақ, жалпы электр энергиясын тарифі неден құралады? Рахмет сауалыңызға. Тариф туралы айтатын болсақ, тариф жалпы біздің мемлекетте екі бағытта қолданылады, екі бағытта бекітіледі. Бірінші, Министерство энергетика ол станцияларға тариф бекітеді, энергия өндіретін станцияларға. Ал ұлттық экономика комитетіне қарайтын, министрлігіне қарайтын монополияға қарсы комитет тасымалдаушы мекемелер мен өткізуші мекемелердің тарифтерін бекітеді. Енді тариф туралы жалпы айтатын болсақ, бүгінгі күні орташа өткізу бағасы 21 теңге 06 тиын қойылған. Жаңағы менің айтып өткенімдей, тарифтер, станциялардың тарифтері бар. Олардың тарифі осының көлемінде 10 теңгеден сәл асады. Сосын біздің ұлттық тасымалдаушы мекеме КЕГОК ол өзінің тасымалдау тарифтерін қосады, яғни оның жуықтап айтатын болсақ 3,5 теңгедей. Сонымен біздің өңірге электр энергиясы, біздің Көкшетау өңіріне электр энергиясы 13,5-14 теңгемен келеді. Ары қарай Көкшетау энергияның тарифі қосылады 6 теңге 10 тиын, және жаңа өткізуші мекеменің 68 тиын тарифі. Ол жаңағы көшеде әр үйге, әр мекемеге барып ақшаның төлемін тексеретіндер, солардың жаңағы айлықтары, солардың жұмыстары сол 068 тиынның көлемінде. Яғни тариф былайша туралап айтатын болсақ, бірнеше мекемелердің жаңағы шығындарын, солардың өздерінің жұмыс істеу қабілеттерін ұстап тұру үшін мемлекет тарапынан қойылады да, соның жиынтығы болып халыққа таратылады. Жалпы Қазақстанда өткен жылдың тамыз айында коммуналдық қызметтер, оның ішінде мына электр қуаты да 2,5%-ға өткен жылмен салыстырғанда 2,5%-ға өскен екен. Биыл жаңа жылдан бастап бұл тарифтер қалай өседі ме, төмендей ме, соған тоқталсаңыз. Жалпы тарифтің тоқтатып қою бүгінгі күні мүмкін емес нәрсе. Бұл көп факторлар әсер етеді әрине. Жаңағы сұрағыңызға туралай жауап беретін болсам, бірінші тарифті көтерген станциялар. Станцияларға менде белгілі мөлшерлерді ала келдім, осы сіздерге сұрақ болса керек қой деп. Мысалы, Степногорский ТЕЦ электроэнергияның бір кішкене бөлігін сол жақтан аламыз. 1 январдан бастап 8 теңге болатын. А бірінші, жаңа сіз айтып отырған июль айынан бастап олардікі 9,95 теңге болды. Бұлар жаңа өзіндік құнын қоспағандағы. Сол сияқты ең басты бүкіл Қазақстан бойынша электр энергиясын өндіретін орын бұл Екібастұз өңірі, Екібастұз бірінші станциясы және екінші станциясы. Ол жерлерде мысалы Екібастұзский ГРЭС 2 деген бұрынғы тариф осы жылдың өзінде болғаны 7,73 еді. Жаңағы айтып отырған 1 июльден бастап оларда 9 теңге 13 тиын болды. Осы сол сияқты сондай жағдай Жамбулский ГРЭС те болды, жаңа Екібастұзский ГРЭС 1-де де болды. Егер пайызбен айтатын болсақ, Степногор ТЕЦ 24%-ға көтерді, Жамбыл ГРЭС 12%-ға көтерді, Екібастұз ГРЭС 18%-ға көтерді. Сонда енді осы сөздеріңізге қарасақ, тағы да көтерілуі мүмкін бе жаңа жылдан бастап? Әрине, сондықтан жаңағы саты сияқты ғой, енді аналар көтерілгеннен кейін шығындар басқаларға да әсер етеді. Мысалы, өзіміздің Көкшетау энергияны алатын болсам, бұл станциялы біз тасымалдаушы мекемеміз. Ал тасымалдаушы мекеменің өзіндік электр энергияны өзінің мұқтаждығына жарататын жағдайлары бар. Яғни сол Степногорский ТЕЦ болсын, Екібастұзский ГРЭС болсын, біз олардан өзіміздің сол трансформатор, подстанция, линия дейміз,
осылардың өзіндік ішкі қуаты және өзіміздің де тұтынушы ретінде біз де өзімізге электр энергиясын сатып аламыз тұтынушы ретінде. Яғни сол подстанциямызды жылыту үшін, жарықтандыру үшін, мына өзіміздің конторын ұстау үшін дейміз. Яғни былайша айтқанда соның өзі бізге шығын жағын электр энергиясының өсуі бізге де әр бір тұтынушы сияқты бізге де әсері бар, теріс әсері бар. Әрине сосын біз Көкшетау энергияның тарифін көтеруге өзіміздің жаңағы шығындарымызды орын келтіру үшін, өйткені басқа тосын сырт нәрселерден болып жатыр ғой. Сосын соған бізде антимонополия комитетке өзіміздің көрсетіп шығындарымызды шығамыз. Және біздің де адамдар бар жұмыс істейтін, олардың да айлығын көтеру керек. Мынау ГСМ дейміз жаңағы, май, жанар майлар, олар да жоғарылап атады. Осылардың барлығын есептеп береміз де, олар бізге тексеріп, қарап, аудитін жүргізіп, содан кейін барып бекітетін болады. Әрине ол да көтеріледі. Тарифтер қалай бекітіліп жатыр? Бұрын қоғамдық тыңдаулар арқылы іске асатын еді? Қоғамдық тыңдаулар ол енді жалпылама халықты құлақтандыру үшін көп жағдайда әсер етеді. Бірақ тариф көтерілетіні, оны бекітетін арнайы органдар, бағана айтып өттім, Министерство энергетики және антимонопольный жаңа орган. Олар жан-жақты зерттейді. Содан кейін ғана барып, ол оңайлықпен тарифті де бере салмайды, шындап келсеңіз. Содан кейін барып тариф бекітіледі. Яғни бізді олар банкрот жасайтындай схема жасай алмайды. Біз банкрот болатын болсақ, онда халықта, заңды тұлғаларда, жеке тұтынушыларда барлығы энергиясыз қалып қалу қаупі төнеді. Сондықтан әрине олар жаңағы арбада сынбайтын, қазақ мақалымен айтсақ, өгізде өлмейтін тарифті бекітіп береді. Жалпы түнгі тариф деген болатын еді бұрын. Ол неге алынып тасталынды? Ол да жалпы біздің құзырымызға кірмейді. Оны бекітетін жалпы жаңағы ұлттық экономика комитеті ғой. Мына түнгі тариф дегенді қараңыздар. Бұл бір дүң бір ойыншықпен или бір ойына келгеннен кейін жасалынған нәрсе емес. Мына электр энергия дегенді сақтап қою мүмкін емес. Мына физикадан баяғы білетін шығарсыздар, секундына 300 мың километр жылдамдықпен электр энергия бір пункттен екінші пунктке жетеді. Яғни сол екібастұздан ГРЭС-тен шыққан біз қазір бір А дегенше ол энергия осы жерде тұр. Оны сақтап қою бүгінгі дейін, әлі күнге дейін бүкіл әлемде жоқ нәрсе. Яғни өндіру мен тұтыну екеуі синхронно жұмыс жасау керек. А өндіру ол көбінесе генераторларға байланысты істеп тұрған жаңағы станциялардағы. Кешке қарай осы сағат 18:00-ден 24:00 аралығы деп айтайық, электр энергиясының ең көп тұтыну мезгілі, уақыты. Әсіресе қысты күндері. Сол кезде станциялардың қуаты жетпейді. Сондықтан соны кішкене де болса жоғарғы пик деп айтылады, және түнгі провал деп айтылады. А түнгі сағат 12:00-1 кейін, таңғы сағат 5-6 дейін тұтыну азайған кезде генераторлар тоқтатуға мәжбүр боламыз. Бұрын Совет одағы болып тұрған кезде осы регулятор гидроэлектростанциялар атқаратын, гидроэлектростанциялар дейтіміз, су мен өндірілетін энергиялар. Бұл біздің бұрынғы Совет одағының Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстандарда мол болатын. Солар регулировка жүргізіп отыратын жаңағы. Қазіргі күні әркім өзінің жаңағы етегі жеңін жинап алғандықтан, олармен осы жағдайда келісім шарттар жүргізу өте қиын. Біздің осыған өте біз тәуелді екенімізді біліп, олар үлкен бағалар сұрайтын болады осы кезде көмек сұрасақ. Суды ағызып, қайттан жаңа тоқтағыл деген кес бар, Нүрекске кес деген бар, естулеріңіз бар болса. Ал өзіміздің Қазақстанда гидроэлектростанциялар санаулық және қуаттары өте төмен. Ол мына біздің Өскемен шығыс жақта орналасқан Бұқтырма кесі және Өскемен кесі. Олардың шамасы аз, ол сол өңірге ғана жетеді жағы.
өзінің тұтынушының мен өндірушінің схемасын сәйкестендіріп отыруға басқа өңірлерге жетпейді. Сондықтан түнгі тариф қолданылатын. А бірақ түнгі тариф деген ол бір жағынан минусы. Мысалы, біреулер түнде алады арзан бағамен. Бағана айтып кеттім, біз шығынға отыра алуға бізді жібермейді, біз ең болмаса өзімізді өзіміз сақтап тұратындай болады. Алады да содан кейін, егер біз шығынға отырған болсақ, уақытша бір кезеңге сол шығынды қайтадан басқа күндіз алатындарға салады да әділетсіздік орнайды. Тұтынушылар біреуі көп бағамен төлейтін болады, біреулер аз бағамен төлейтін болады. Егер оның барлық адамдарға бірдей деңгейде жүріп жатқан болса, барлық тұтынушыға, әрине ол құба-құп нәрсе болар еді. Сондықтан бұл жерде оны үкіметтің өзі де түсінді. Бұл жерде жаңағы алалау бар, яғни тұтынушыларды ақ қара бөлу дегендей түсінік былайша туралап айтсақ. Сондықтан түнгі тарифтен үкіметтің бас тартқаны сол. Түсінікті. Ал мынау елді мекендер мен ауылдардың электр желілерімен қамтамасыз етілуіне тоқталсақ. Өзіңіз білесіз, қалаға жаппай көші үрдісі басталып кетті. Тұтынушылардың да саны азайған шығар, иә? Жалпы саны азайып жатыр, ол тура айтып отырсыз. Оның үстіне мына миграция дегеніміз бар. Миграция енді ауылдық жерден үлкен қалалы жерлерге, аудан орталықтарына көшу ғой. Мен осы уақытымен айтатын болсақ, енді тарих деген 50 жылда ел жаңа деген түсінік бар. Егер сол 50-ші жылдары осы қалқоз сапқоздар өсіп өркендеп барлығы үлкен жаңа шаруашылықтар болып жатса, бүгінгі күні біз көбінесе қаңырап қалған ауылдарды көріп жүрміз. 5 үйден, 10 үйден, 20 үйден, ол жерде не медпункт жоқ, не почта жоқ, басқа да жоқ. Менен соларды көріп кейде өзімнің де көңілім құлазиды. Оларда екі ақ қазір жалпылама былай түсінікпен айтсам екі ақ қуаныш бар. Бірі үлкен кісілер тұрады ауылдық жерлерде қазір, бірі солардың осы светінің жанып тұрғаны, екінші жаңағы ай сайын зейнет ақы беру кезде халық қуанады. Ал енді біз сол кісілерге, сол өңірлерге осы жарықты өте үлкен шығынмен апарамыз. Яғни ол тасымалдау ғой. Жаңағы үлкен кезінде соғылған қосалқы станциялар бар, үлкен линиялар бар. Оларды қазір алып тастай алмаймыз. Әрине, мысалы турбамен айтсақ, бұрын кішкентай турба жіберген жетеді болса қазір, а біз ол кезінде оған жаңа диаметр үлкен турба салынған ғой. Өркендеу үшін, арай өсу үшін сол 70-80 жылдары. Ол турбаны алып тастасақ, ол ауылға су бармағандай свет бармай қалады. А бірақ жаңағы турбаларды сақтап ұстап тұру үшін, осы елдер үшін біз үлкен шығындар жасап, яғни бір үй 100 киловатт алатын болса, оларға біз 1000 киловатт жоғалтып барып береміз. Әрине, оның барлығы үлкен программалармен, бағдарламалармен іске асу керек. Мына біздің өңірдің, Ақмола облысының тағы бір, мен енді айта-айта жауырғып жүрмін. Әсіресе мен осы жерде управление энергетика, жилищно-коммунальное хозяйство дейді, айтып кетуге тура келіп отыр. Әр өңірде, әр облыста электр энергиясы мен осы таратудың бағдарламасы болу керек, жоспары болу керек. Бұл өңірде жоқ. Ол жаңағы мен айтқан органның тікелей міндеті. Біздің міндет бүгінгі тұрған электр энергиясының сымдарын пайдаланып, халыққа тұрмыс қызметін көрсету ғана. Осыны шыны керек тұтынушы түгіл мемлекеттік органдардың өзі шатыстырып жүреді. Әркімнің өзінің жұмысы бар. Біз тек ремонт, эксплуатация жаңағы бар нәрсені. Ары өсу, өну, жылжу бұл облыс энергетикасының басқармасының міндеті. Оны істемей отыр. Бұл ашы шындық. Аха, мынау қалаға тоқталсақ аға, жаңадан ықшам аудандар бой көтеріп жатыр, өзіңіз білесіз. Осы үйлерге электр қуатын жеткізу жеткілікті ме? Жалпы электр қуатының көздері жеткілікті. Бізде халыққа түсінікті болу үшін айтайын, мына үлкен бір платина соқсақ, содан кейін әр каналдар жіберіледі ғой. Сол сияқты үлкен платина бұл жерде бар. Мынау Шанхай деп айтылады, осы қаланың шетінде тұрған үлкен Кегоктың подстанциясы бар, мүмкіндігі жеткілікті. Мынау Зеренді ауданының
жерінде орналасқан үлкен 500 киловольттық үлкен подстанция бар. Осының барлығы жаңағы мен айтқан екі басыздың энергияны әкеп үшілгейін жеткізуге қауқары өте зор. Енді жергілікті жердің схемасын развиваться етілу керек. Ну, даму керек. Ол жаңағы жағдайға байланысты кішкене жылжымай тұр. Ал енді қаланың өзін тікелей айтатын болсақ, әсіресе Сарыарқа деген өңір бізде жақсы өсіп бара жатыр. Әрине, жаңағындай үлкен бағдарлама болмағандықтан бүгінгі күнгі подстанцияларға қосамыз оларды. Олар әрбір қосылған объектілер схемалардың жаңағы даму схемасы болмағандықтан кері әсерлері болып тұрады. Ну, амал жоқ, соны істеуге мәжбүрміз. Сол айтып отқаным сол, жаңағы біздің қалалық әкімшілікпен де осы жағынан да айтып отырмыз. Ең болмаса сіздер қалаға жоспар жасасаңыздар мынау даму туралы. Соның ішінде сонда қай жерге қандай қосалқы станция соғылу керек, осының бәрі көрініп тұру керек қой дейміз. Енді өкінішке орай бұның бәрі кішкене мына қала өңірінде. Ол біздің жұмысқа тағы да жатпайды. Мен ел свет бергенге бәрі ойлайды, бізге сіздер міндетті жоқ. Ол қаланың міндеті, қаланың органдарының міндеті. Солар жаңағы даму схемасын жасау керек. Бізбен келісіп отырып, әрине, біздің данныйларды пайдалана отырып. Ал енді қарыздарға тоқталсақ, жалпы қарыздар қалай өндіріліп жатыр тұтынушылардан? Қарызды жалпы жоқтың қасы десеп айтсам, бұл біздің жетістігіміз. Бағана сөздің басында айтып кеттіңіз, билинговый система дегеніміз не деп. Бұл біздің осы өңірге енгізген жақсы бір жаңалықтарымыздың бірі. Яғни қазір санды технология деген үлкен мемлекеттің деңгейінде үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл да сол санды технологияның бір шеті. Яғни автоматты түрде электр энергиясын көру тұтынушының және соны төленгенін көріп отыру ақпарат көздері арқылы. Бұл үлкен жетістік болар еді. Мен осы жолдамыз. Сондықтан халыққа мына біздің филиал қалалық электр жүйесі мекемесінде билинговый системаны кіргіздік. Яғни бүгінгі күні сол жаңағы ұрлықты, адамның факторларды кемітудің жолдары бұл. Бүгінгі күні контролер үйге барады да жаңағы счетчиктің показаниесін көрсетілімін өзінің мына жаңағы ұялы телефонына түсіріп алады да сол арқылы жаңағы орталықтандырылған жерге жібереді. Сондықтан мысалы сіздің менің тұтынушы ретінде барлығы бір орталықтан жиналды да содан кейін барып алынған мәліметке бола жаңағы извещение жаңағы счет біз жаздыртамыз, сөйтеміз де соны таратамыз. Сосын кешіңіз. Сосын уже тұтынушы ары қарай уже төленген төленбеген тағы көріп отырамыз. Бұл жаңағы ел арасындағы түсініспеушілікті өткен айда мен 2000 төлегім, а биыл осы айға неге мен 3000 төлеуім керек деген сияқты әңгімелердің бәрі тоқтатылды. Өйткені біздің базада бәрі жазылып тұр. Алғашқы кезде сондай кішкене шу шығарып келетін адамдар да болып жатты. Бәріне біз көрсетеміз. Әділдікті, шындықты. Мінекей мынау сіздің счетчик, мінекей сіздің пломбаңыз. Міне өткен айда 20 күн түсіргеніміз, мынау келесі айдың 21 деген сияқты. Бәрі алақанда тұрғандай оқып тұрғаннан кейін халықта түсінді қазір. Сондықтан бұл да бір үлкен жетістік. Біздің халықпен жұмыс істеуде түсінбеушілік, артық сөз айтушылық осы факторлардың бәрі бүгінгі күні почти жоққа шықты десек, мен артық айтпаған болар едім. Ал мынау тоқ көздерін заңсыз пайдаланушылар бар ма? Анықталып жатыр ма? Мейлі ол заңды немесе жеке тұлға болсын? Жалпы әр кезде болған. Ол біріншіден біздің жұмысты дұрыс ұйымдастыра білмегендігімізден деп есептеу керек. Ол тұтынушының бұндайда ешқандай кінәсі жоқ. Егер біз маман ретінде өзіміз мына заң аясында сосын заңдылықтардың көлемінде жазылған басқа да ережелер бар, правилалар. Сол көлемде жұмыс дұрыс істемесек, әрине сол болады. Енді бір күнге топырақ шашқым келіп отырған жоқ. Осы мен келген кезде 70-80% тұтынушылардың жаңағы өлшем құралдары аттестациядан өтпеген. Аттестациядан өтпеді дегеніміз, яғни олар тексерілмеген, олардың өзінің уақыттық тексерістерін жүргізіп тұру керек қой. Біз осы жолды әрине қолға алдық,
параллельный курспен. И бүгінгі күні мен сізге осы мына биыл пандемия кедергі жасап отыр, сол 19-20 жылдар барлығын 100% аттестациядан өткіземіз деп жоспарлаған болатынбыз. Бірақ өкінішке орай соңымыз 80-87% төңірегінде ғана орындалды. Өйткені мына жағдай бізге де әсер етті. Ана Досымхан Әлішұлы, бағдарламамыздың уақыты шектеулі. Біразда сұрақтарымыз бар еді қоятын, оған үлгермей қалдық. Жалпы 22-желтоқсан энергетиктер күні ғой. Өз әріптестеріңізге, қызметтестеріңізге айтар бір екі ауыз сөзіңіз болса. Рахмет. Осыдан тура 100 жыл бұрын, 1920 жылы, ол да біздің тарихымыз, Совет одағы деген мемлекет болған. Сонда Гойл-Ро деген үлкен жоспар қабылданған болатын. Сол Гойл-Ро жоспарының арқасында бүкіл сол Қазақстан да сол Совет одағының бір мүшесі ретінде электрлендірілген болатын. Әсіресе электрлендірілу уақыты сол 50-ші жылдар мен 90-шы жылдардың арасында болды. Әрине біздің төл мерекеміз, бұл мерекені біз өзіміз соншалықты үлкен құрметпен күтеміз. Осы мамандықтың иесі болып жүргенімізге, халыққа осы үлкен сауапты жолда жарық беріп, соларға жағдай жасап жүргенімізге өзіміз қатты насаттанамыз, қуанамыз. Сондықтан осы эфирді пайдалана отырып, әріптестерімді, тұтынушыларды, барлығын осы үлкен мерекемен және мерейлі мерекемен құттықтағым келеді. Әр отбасына толағай табыс тілегім келеді. Жарықтарыңыз сөнбесін, өмірде де көңілдеріңіз шуақта болсын. Жақсы өмірге, жақсы жағдайға бетбұрыста жүрейік. Еліміз өссін, көркендесін және де келе жатқан жаңа жылдарыңызбен. Досымхан Әлішұлы, студиямызға келіп, электр қуатына қатысты, оның жеткізілуіне қатысты атқарылып жатқан келелі істеріңізбен бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Тағы да мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жемісті болсын еңбектеріңіз деген тілекпен бағдарламамызды осымен тамамдаймыз. Рахмет. Сіздерге де табыс тілейміз. Көп рахмет. Рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар, қадірлі көрермен.